Өмір қол, соңғы кезде қайда болды? Көрінбей кеттің ғой. Ай, тіршіліктің қамы ғой. Ақтөбеден арақ тасымақшы болдым. Қарыздан қамалып қала жаздап шаққа құтылдым. Кереку асып, жеміс-жидек сатпақшы болдым. Мафияға ұсталып, жан сауғалап шаққа құтылдым. Алтай асып, бұғының мүйізін сатпақшы болдым. Оны да қарқ қылмадым. Сөйтіп ауылға қайтып келдім. Ой, байқыс бала, көрмегенің жоқ екен ғой. Ой, оф, күйіп кеттім ау. Ыстығынай, үсіп қан, сен тірісің ба? Рахат, қыздар, шай бар ма? Ой, шай әкеңдіс. Моншаға түспейтіндер өмірдің мәнін түсінбейді, мәнісін. Өмір құл, сен айта қош, өмірдің мәнісі неде осы? Ақшада, құдеке, мен солай түсінемін. Әй, мынаның айтып отырған сөзің қараш, өмірдің бәрі ақшада дейді. Оның несі өтірік? Ақшаң болса, ән де саласың, сән де қоясың. Аңсаған, армандаған нәрселеріңнің барлығына жетесің. Байлық пен береке қасыңда болса, өмірдің мәні де, сәні де сонда ғой шіркін. Қателесесің, өмір құл. Өмірдің кілті демократияда. Ал, монша ше, монша сонда ештең емес пе? Кешір достым. Өмірдің кілті бірінші моншада, сосын демократияда. Мына біздің ауылда монша бар, бірақ демократия жоқ. Соны түсіндірші маған, өмір құл. Ой, сөке, маған өйтіп қиын сұрақтарыңызды қоя бермеңізші. Мен мектепте сабақты үшке оқығам. Онда тұрған не бар? Мен де үшке оқығам, Құдай берген де үшке оқығам. Біз бірақ демократияны сүйеміз ғой, солай емес пе құдеке? Солай ғой, бірақ мені мектепте төрттік бағаларым да болған. Әй, қайдам, менің өмір туралы түсінігім басқаша. Мен одан да әдемі бір ән айтып берейінші. Мұның ені дұрсақ, өмір құл. Негізі мынау қазақ әндерінде демократияның нышандары айқын байқалады. Солай емес пе, Мика? Дұрыс айтасың. Құрмаш, өңшең әдемі қыздардың арасында басың айналмай, жүрегің тарсылдамай қалай отырсың? Тарсылдамақ түгілі сыртқа атылып шыққалы тұр. Бірақ соны байқай алатын қыздар болса, біздің ауылдың қыздары жылан жейтін көршіміздің арзан қолтауары емес қой. Жақсы болса бізде көре аламыз, тәуір болса теріп аламыз. Құрмаштың жүрегі нәзік болғаны ғой, жіп сияқты үзіліп кеткелі тұр. Жігіттердің шалбар кигені де міндет қой. Азаматтың қырсырына лайық па, жоқ па, ол басқан кіме? Қыздар, ұялтпасаңдаршы, Құрмаш жақсы жігіт қой. Дұрыс қой, бірақ жақсы жігіт екенімді жиі ұмытып кететінің бар. Ал сен ұмыттырма жігітім, егер болса үмітім. Алло, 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 Тараз ба? Құрмаш сен еңді қосты. О, жақсы болды ғой, рахмет. Әй, қыздар, қырмызы қызыл қызғалдақсыңдар ғой. Ал сендер тікенексіңдер, солай емес пе, айгерім? Қойшы, жігіттердің бәрі тентек, бәрі тікен емес шығар. Бірақ бізге бәрі бір, солай емес пе, қыздар? Мынандай тамаша сұлу өмірде тікенекке де орын бар, гүлдерге де орын бар. Бірақ гүлдер көп болса ғой, шіркін. Ол сіздерге байланысты. Ол біздерге де байланысты, мақпал. Жайдарман тіршілікке жайдарман сезіммен қарасақ, бәрі ойдағыдай болады.